Ассалаумағалейкем, құрметті көрермендер! Жағдайларың қалай? Иә, бүгін өкінішті және де қайғылы видео болып тұр. Неге десеңіздер, өйткені мені Ютубтан кетейін деп жатыр. Кетейін деп жатырмын дегенде, дәл именно осы каналдан кетемін мен, достар, кетемін. Неге десеңіздер, менің видео монтажым және де монтаж, бәрі сапасыз деп естідім. Осы неге қарай мен Ютубтан кетейін деп тұрмын. Осы уақытқа шейін сендер мені қолдағандарыңа рахмет, достар, от души. Ал осы уақытқа шейін подписка, лайк басып келіп жатқандарға да рахмет, достар. Менің екінші каналым бар. Иә, мінекей, менің екінші арнамды, осы Эско KZ деген арнам. Давайте, осыған лайк басып, подписка қылып кетіңдерші. Осы арнамда, қазіргі Мр Ероха деген арнамда 50 000, 50 000 дегенде 50 000 емес, 50 подписчик болды. Оған рахмет, достар. Мынада 13 подписчик. Давайте, сол 50 подписчиктің бәрі осы арнаға тіркеліңдерші. Иә, мен сендерге сенемін, достар. Осы уақытқа шейін рахмет мені қолдағандарыңа. Ал енді осы арнада соңғы видео десек те болады. Енді сау болыңдар, достар. Осы уақытқа шейін қолдағандарыңа да рахмет. Бүгінгі видео осымен аяқталды десек те бітеді. Иә, соңғы видеом бітеді осымен. Енді сендерге рахмет лайк басып, арнамды қолдағандарына. Сау болыңдар, достар. Енді пока, пока, мен осы арнамнан кетем. Рахмет бәріңе. Мен екінші арнада кездескенше сау болыңдар. Пока, пока.